Туған туыс, ағайын, дос жарандар, әке жайлы шырқайтын асқақ ән бар. 65 жасқа толғанын әкеміздің бөлісеміз сіздермен, жақсы адамдар. Құрметті ағайын, туыс, құда жекжат, дос жарандар, сіздерді асқар таудай әкеміз Кінәзбекұлы Мараттың 65 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той 2022 жылдың 26 маусым күні сағат 13:00-де басталады. Мекен жайымыз Талдықорған қаласы, Тұмар демалыс орны. Сіздерді асыға күтеміз. Хан сарайы, патша тағына.